Осы жылдың 1-ші 90-ның қортындысы бойынша Қытай Халық Республикасының сыртқы сауда көлемі 10 триллион юаннан асты. Бұл көрсеткіш өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 5%-ға жоғары. Мұндай ақпаратты Қытай Халық Республикасы бас кеден басқармасы жариялады. Бұл Қытай үшін рекордтық көрсеткіш. Экспорттың үлесі 5,7 триллион юань болса, импорттың үлесі 4,4 триллион юаньды құрады. Сондай-ақ кеден басқармасы елдің орталық өңірлерінде жоғары технологиялық жабдықтар мен электромобильдердің экспорты тиісінше 42% және 107%-ға артқанын атап өтті. Қытайдың әртүрлі аймақтары сыртқы саудада алатын өз орындары бар. Атап айтқанда, шығыс аймақ инновация саласында жетекші рөл атқарады және оның экспорттық тауарлары мен қызметтері әлемдік өнеркәсіптік тізбегінде жетекші орынға қарай жақындап келеді. Ал орталық және батыс аймақтар өнеркәсіптік трансферді жүзеге асыруда, сыртқы сауданы жаңғыртуда және сыртқы саудада жаңа артықшылықтарды қалыптастыру үшін негізгі өндірістік тізбектердің бірқатар салаларын дамыту маңызды рөл атқарады. Әлемдік қаржы институттары ағымдағы жылы Қытай экономикасының қалпына келуі жеделдеп, тіпті өсім болатынын болжады. Бұған Қытай Халық Республикасында экспорт пен өндірістік белсенділіктің қарқынды дамуы және көрсеткіштің осыған дейін жасалған болжамдардан асып түсуі себеп болды. Сонымен Goldman Sachs 2024 жылы Қытайдың жалпы ішкі өнімінің өсімі бойынша жасаған өз болжамын 10-2% тармаққа көтеріп, 5%-ға дейін арттырды. Ал Citigroup болса өздері жариялаған 4,6% қайта қарастырды. Әйгілі UBS 1-ші 90-да елдің жалпы ішкі өнімінің өсімі 6%-ға жетуі мүмкін деп есептейді. Бұл күндері Қытайдың оңтүстігіндегі Хайнань аралында жыл сайынғы тұтыну тауарларының көрмесі өтіп жатыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл көрме осыған дейін өткен көрмелердің ішіндегі ең ауқымдысы. Көрмеге әлемнің 71 елінен келген 4000-нан астам экспонент қатысуда. Олар Хайнань аралының еркін сауда порты ұсынатын жаңа мүмкіндіктерді еркін пайдалана алады деп үміттенеміз. Осыған дейін өткен көрмелер кезінде мұнда көптеген компаниялар өз жұмысын бастады. Биыл да біз портымыздың артықшылықтарын көрсететін бірнеше іс-шара дайындадық. Көрме аясында барлығы 600-ден астам тақырыптық және арнайы іс-шаралар өтеді деп жоспарланған. Оның ішінде инновациялық технологияларды дамытуға арналған жиындар бар. Сондай-ақ Қытай мен басқа елдердің түрлі салалардағы ынтымақтастығына арналған отырыстар да өтеді. Олардың арасында Қытай мен Ресей арасындағы сұраныс пен ұсынысты дамыту жөніндегі конференция бар. Бүгін мұнда автокөлік бөлшектерін, түрлі жабдықтар, ауыл шаруашылық техникаларын өндірумен айналысатын көптеген компаниялардың өкілдері қатысуда. Көптеген компаниялар Ресей нарығына шығуға, өнімдерді Ресейге экспорттауға, Ресеймен бірлескен өндірістік және сату тізбектерін дамытуға қызығушылықтарын білдіріп жатыр. Для нас, на самом деле, вот такие вот встречи. Біз үшін мұндай кездесулер дамудың жаңа жолына шығуға серпін береді, қандай бағыттарды, қандай секторларды дамыту керектігіне ой салады. Әрине, бізге машина жасау саласы және жалпы оның өндірісі өте қызық. Өткен жылы Қытай мен Ресей арасындағы тауар айналымы 240 миллиард ақш долларынан асты. Оның үлкен үлесі тұтыну тауарларына тиесілі. Негізінен Қытайда ресейлік сүт қоспалары, шоколад, бал, қайың шырыны және басқа да өнімдер танымал бола бастады. Мен Ресейде болғанмын. Маған ол жақтың шұжығы мен шоколады қатты ұнайды. Бүгін көрмеде сол тауарларды көріп, өзіме керегінше сатып алдым. Маған ресейлік өнімдер ұнайды. Мен олардан негізінен қарағай жаңғағы мен балды жиі сатып алам. Айта кетейін, тұтыну тауарларының көрмесі сәуір айының 18-іне дейін жалғасады. Ұйымдастырушылардың мәліметі бойынша биылғы көрмеге 55 мыңға жуық сатып алушы келеді. Шетелдік кәсіпкерлер үшін Хайнаньдағы көрме бұл ынтымақтастық үшін жаңа серіктестер табуға және Қытай нарығында өз орнын табуға жақсы мүмкіндік. Қытай зымыран тасығыштарға арналған сұйық оттегі және керосинмен оталатын 130 тонналық қозғалтқышын сынақтан сәтті өткізді. Техникалық жобаны Қытай аэроғарыштық ғылым және технологиялар корпорациясы жанындағы институттардың бірі дербес түрде әзірлеп шығарған. Осы уақытқа дейін қозғалтқышты 15 рет от алдырып сынақтан өткізді. Осылайша қозғалтқыш 30 рет іске қосылды. Жалпы сынақ уақыты 3900 секундтан асып, зымыран қозғалтқыштарын сынау бойынша алдыңғы рекордтан асып түсті. Инженерлер белгіленген нүктеге дәл жеткізуге қабілетті қозғалтқыш жасай алатын ақылды технологияда серпіліс барын айтады. Жаңа технологиямен жасалған қозғалтқыш өте берік, сенімді және оңай жөнделеді дейді мамандар.
Ең алдымен қозғалтқышты ұзақ уақыт қосып қою керек, немесе бірнеше рет оталдыру керек. Ең маңыздысы қозғалтқыштағы әр детальдің қанша уақыт істен шықпай жұмыс істейтінін есептеп табу керек. Сол үшін үнемі сынақтан өткізіп отыру керек. Біз техникалық көрсеткіштерге қойылатын талаптарға, соның ішінде қайта пайдалануға болатын бөлшектерге, қозғалтқыштың беріктігі мен сенімділігіне ерекше назар аударамыз. Сондықтан біз үшін зерттеулер жүргізу маңызды. Біздің қозғалтқыштарды өндіру процесінің технологиялық деңгейі мен тұрақтылығын арттырған 70-ке жуық ірі зерттеу жобалары іске асырыл. Сондай-ақ, біздің өнімдеріміздің тұрақты және сенімді сапасын қамтамасыз етті. Тяньцзиндегі Боинг зауытын кеңейту жобасының үшінші кезеңі ресми түрде іске қосылды. Бұл Қытай мен америкалық компанияның бірлескен жобасы. Жоспар бойынша алдағы уақытта зауыттың өндіріс қуаты екесе артпақ. Тяньцзиндегі Боинг зауытының жаңартылған алаңы 58 000 шаршы метр аумақты алып жатыр. Мұнда негізінен жоғары деңгейлі, күрделі бөлшектер жасалады. Қытаймен жарты ғасырдан астам уақыт жалғасып келе жатқан серіктестікті мақтан тұтамыз. Тяньцзиндегі Боинг зауытын дамыту және кеңейту жобасының үшінші кезеңінде істелетін жұмыстар біздің осы елге деген сенімімізді және осы нарықта дамуымыз келетіндігінің дәлелі ретінде қарастырылуы керек. Боинг компаниясының болжамына сәйкес алдағы 20 жыл ішінде Қытайға әлемдегі барлық жаңа коммерциялық ұшақтардың 1/5 бөлігі қажет болады. Бұл жаңа мүмкіндіктер мен жаңа белестерге жол ашады. Осы орайда компания Қытаймен ынтымақтастықты одан әрі ұлғайта отырып, композициялық материалдар өндірісі, ғылыми зерттеу және тәжірибелік конструкторлық жұмыстар, персоналды оқыту және тұрақты даму салаларын кеңейтуге ниетті. Мен Қытай нарығына толық сенімдімін. 20 жылдан кейін ол Боинг үшін ең үлкен нарықтардың біріне айналады. Ал Тяньцзиндегі зауыттың кеңеюі маңызды қадам. Боингтың Қытаймен ынтымақтастық тарихы 1973 жылы. Әйгілі Боинг 707 реактивті ұшақтарының алғашқы партиясы елге жеткізілген кезде басталды. Сол уақыттан бері Қытай 2000-ден астам ұшақ сатып алды. Ал Боинг компаниясының 10 000-ден астам ұшағын жасап құрастыру кезінде Қытайда жасалған бөлшектер мен жабдықтар пайдаланылды. Осындай қарым-қатынастарға әлемдік геосаясат кедергі келтірмей дамитын сала болуы тиіс. Қытай Халық Республикасы төрағасы Си Цзиньпин мен АҚШ президенті Джо Байденнің қарашада Сан-Францискодағы кездесуінен кейін жағдай тұрақтала бастады. Бүгінде Қытай мен АҚШ арасындағы келіспеушіліктер барын мойындауымыз керек, бірақ біз оларға қарамай ынтымақтастығымызды дамыта беруіміз керек. Айта кетейін, Тяньцзиндегі зауыт 1999 жылы ашылды. Бүгінгі таңда бұл Қытайдағы Боинг компаниясының композиттік материалдарын шығаратын ең ірі өндірістік базасы. Мұнда шығарылатын өнімдер компанияның барлық ұшақ түрлерін қамтиды. Ал кеңейту жұмыстары аталған зауыттың қуатын екесе арттыруға мүмкіндік береді деп күтілуде. Биыл Қытай мен Лаос арасындағы теміржол арқылы трансшекаралық жолаушылар тасымалы іске қосылғанына тура бір жыл толды. Осы 12 айдың ішінде аталған маршруттың өзі, онымен жүретін заманауи пойыздар көршілес екі мемлекеттің тұрғындары арасында ғана емес, сонымен қатар әлемнің түкпір-түкпірінен келген басқа да туристер арасында танымал болып, үлкен сұранысқа ие болды. Біз 8 күндік сапарымызда Луанг-Хабанг, Ванг-Венг және Вентяньға барамыз. Сондықтан бізде осы әдемі темір жолды Лаостың ерекше қалалары мен мәдениетін толық бағалауға мүмкіндік болады. Осы күндері Қытайда да Лаоста да су шашу фестивалі өтеді. Біз олардың қалай ерекшеленетінін салыстыру үшін сол елдегі мерекеге қатысуды жоспарлап отырмыз. Қытайдың оңтүстік батысындағы Куньмин қаласы мен Лаос астанасы Вьентяньді байланыстыратын мега жоба 2021 жылдың соңында іске қосылды. Ал жолаушылар тасымалы 2023 жылдың 13 сәуірінде басталды. Сол уақыттан бері екі арада 180 000-нан астам рейс орындалып, онымен 80 елдің туристері қатынады. Қытай туралы әлемдік жаңалықтарда үнемі айтып жатады, сондықтан мен оны өз көзіммен көргім келді. Мен бұл пойыздың барына оның іске қосылғанына өте қуаныштымын, өйткені онсыз Лаостан кез келген жерге бару өте ұзақ және ыңғайсыз болар еді. Осы бағыттың арқасында көптеген әдемі жерлерді көруге мүмкіндік бар. Жақында Тай елінің туристері Лаостан Қытайға және кері бағытта жүретін пойыздарды белсенді түрде қолдана бастады. Ал 1 наурыздан бастап Таиланд пен Қытай Халық Республикасы арасында визасыз режим іске қосылды. Осыдан кейін аталған пойызға деген сұраныс бірден арта түсті.
Біз мұнда 70-тен астам тілді білетін ақылды аударма құрылғыларын қойдық. Біз шекарадан өту процесін жеделдету үшін шетелдіктерге миграциялық карталарды ертерек беретін болдық. Ал елге енді келген саяхатшыларға осы қызметті онлайн алуға болады. Осылайша 90 минут кететін жұмыстарды 52 минутқа қысқарттық. Жолаушылар пойызы іске қосылғаннан бері Лаосты саяхаттау жеңілдей түсті. Мен біздің елге келетін әр саяхатшыны үлкен қуанышпен қарсы аламын. Бұдан бөлек осы теміржол жергілікті халыққа көптеген жұмыс орнын ашты. Осы бағыттағы жолаушылар тасымалының іске қосылғанына бір жыл толуына орай, және жолаушылардың сұранысын қанағаттандыру мақсатында теміржолға тағы бір жаңа пойыз шығарылды. Ол Қытайдың Сишуаньбань станциясынан Лаостың Луангпабанг деген жеріне дейін жолаушылар тасымалдайды. Қытай Өзбекстан үшін үлкен нарық және жаңа мүмкіндік. Ресми Ташкент Қытаймен арадағы сауданы 20 миллиард долларға дейін жеткізуге ниетті. Сондықтан өзбек ағайындар үшін Куанчжоудағы 135-ші халықаралық импорт және экспорт көрмесі осы мақсатқа жету жолындағы тағы бір қадам болмақ. Биылғы көрмеге өзбек елінің 20-ға жуық ауыл шаруашылық өнімін өндірушілері қатысады. Олардың қатарында шұжық өнімдерін шығаратын кәсіпорын бар. Компания Өзбекстан нарығында 35 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Оның ассортиментінде 150 өнім бар. Өзбекстандық компания Қытайда оның өнімдері жоғары бағаланады деген үмітте. Китайский рынок для нас очень интересный. Қытай нарығы біз үшін үлкен мүмкіндік, себебі бұл жақта экономика жақсы дамыған. Біз осында келмес бұрын нарықты жақсылап зерттедік. Қытайдан келген серіктестер біздің елге келіп, Өзбекстан нарығын азық-түлік өнімдерін зерттеп, өндірісімізге қызығушылық танытты. Олар біздің өнімдерге ащы дәм енгізуді ұсынды. Сондықтан біз технологтармен бірігіп, жаңа рецепт бойынша жаңа өнім дайындадық. Сол өнімді көрмеге алып барамыз. Өзбекстанның экономикалық зерттеулер және реформалар орталығының мәліметі бойынша соңғы 7 жылда екі ел арасындағы тауар айналымы 3 есеге жуық өсіп, 13 миллиард доллардан асқан. Қытай негізінен жеміс, көкөніс, тамақ, тоқма, химиялық өнімдерді, сондай-ақ дайын өнімдерді үлкен көлемде импорттайды. Сондай-ақ бұршақ өнімдері де үлкен сұраныста. Начиная с 2021 года мы... Біз Өзбекстан нарығында 2019 жылдан бері жұмыс істеп келеміз. Ал 2021 жылдан бастап өнімдерді 15 елге экспорттаймыз. Олардың қатарында Қытай, ТМД елдері мен Еуропа бар. Қытай Өзбекстанның өте маңызды және стратегиялық серіктесі. Біздің компанияның 90% өнімі Қытайға жөнелтіледі. Біз Қытайдың 25 компаниясымен және 4 мемлекеттік корпорациясымен тікелей жұмыс істейміз. Соңғы 3 жылда Қытайға 5,5 миллион доллардың тауарын жөнелттік. Мұндай көрсеткіштер екі елдің фитосанитарлық бақылау қызметтерінің арқасында мүмкін болды. Биыл Қытайға бұршақ дақылдарының тағы бір түрін ноқатты экспорттауға рұқсат алынды. Бұдан бөлек тараптар бадам, нектарин, қара өрік, шафран және өрік жеткізу үшін фитосанитарлық талаптарды әзірлеу бойынша келіссөздер жүргізуде. Сотрудничество между Республикой Узбекистан. Бүгінде Өзбекстанның ауыл шаруашылығы министрлігі мен Қытайдың кеден басқармасы арасындағы өнімдерді жеткізу туралы бірқатар келісімдерге қол қойылды. Осылайша фитосанитарлық талаптар ескерілген келісімдер саны 21-ге жетті. Ал осы келісім бойынша жасалған экспорт 462 миллион доллардан асты. Осылайша екі тараптың күш-жігері өзара тиімді ынтымақтастықтың дамуына жаңа серпін береді. Ал Гуанчжоу көрмесі жаңа серіктестер табудың тамаша мүмкіндігі болмақ. Пандун провинциясындағы Хэцзэ қаласында пиондарға арналған әлемдік деңгейдегі ерекше шара өтті. Бұл күндері аталған қалада пиондардың жаппай гүлдеу маусымы басталды. Осыған орай мұнда әлемнің 10-нан астам елінен 300-ге жуық қонақ келіп, әлемдік деңгейдегі шараға қатысты. Олар қаладағы әртүрлі сұрыпты гүлдерді тамашалап, гүл өсіретін мекемелердің жұмысымен танысты. Қарапайым бір гүлдің адамға берері мол екен. Оны өсіру мәдениетінен бастап, оны баптау және сыйлау бар. Мен гүл өсіретін орталықтар жұмысын көріп, нағыз төзімділік пен шыдамдылық керек екенін түсіндім. Ал оның экономикаға берері де мол екені айтпаса да түсінікті. Шаньдун провинциясындағы Хэцзэ қаласы пион гүлдерінің мәдениетін бүкіл әлемге насихаттап жатқан жұмысы таңғаларлық. Бізге бұл жерден көп нәрсе үйренуге болады. Гүлдер өте керемет. Қытайдың Хэцзэ қаласындағы пиондарды өсіру, баптау, тұқымдарын зерттеу, өңдеу, экспорттау және бағалау бойынша әлемдегі ең ірі база орналасқан. Мұнда гүлдерді өсіруге арналған алаңның аумағы 260 шаршы шақырымнан асады. Бір жылда 10 миллионға жуық гүл көшетін өсіруге мүмкіндік бар. Осы қалада 100-ден астам компания гүл бизнесмен айналысады. Бұдан бөлек олар пион тұқымдарынан май, гүлден жасалған шайлар, косметикалар және түрлі дәрі-дәрмек жасап шығарады. Оларды 30-дан астам елге экспорттайды. Былтыр барлық өнімдерден түскен табыс көлемі 1,5 миллиард доллардан асты.
Қытайдың оңтүстік батысындағы Юньань провинциясында дай халқының өкілдері және елдің түкпір-түкпірінен келген туристер бұл күндері жыл сайынғы су шашу мерекесін атап өтуде. Бұл осы этностың ең маңызды дәстүрлі мерекелерінің бірі. Дәстүр бойынша мереке кезінде бір-біріне су шашып, сәттілікпен бақыт тілеу керек. Ал Цзинхун қаласында мерекелік шаралар аясында Ланьцан өзенінде айдахар тәрізді қайықтардың жарысы өтті. Сайыста жергілікті және өңірлерден келген 12 команда сынға түсіп, өзара мықтыны анықтады. Ал дүбірлі бәсекені көріп тамашалауға алыс жақын шетелдерден 30 мыңға жуық адам жиналды. Сәуір айының 12-ші жұлдызында әлем елдері ғарышкерлер күнін атап өтті. Тура 56 жыл бұрын 1961 жылы 12-ші сәуірде Кеңес одағы Қазақ жеріндегі Байқоңыр ғарыш айлағынан әуе кеңістігіне Восток кемесін аттандырды. Дәл осы ғарыш кемесімен алғаш рет әлем тарихында орбитаны бойлай ұшқан тұңғыш ғарышкер ға-лейтенант Юрий Алексеевич Гагарин болды. Ал бүгінде орбитаға ғарышкерлерді өз бетінше ұшыруға тек үш ел – Ресей, АҚШ және Қытайдың ғана мүмкіндіктері бар. Қытай өзінің ғарыштық бағдарламасының салыстырмалы түрде кеш басталғанына қарамастан, бүгінде өз позициясын белсенді түрде нығайтуда. Қытай ғарышқа алғашқы ұшқышын 2003 жылы Шэньчжоу 5 кемесімен аттандырды. Ол Ян Ливэй есімді ғарышкер болатын. Бүгінде Қытай космосқа 20 ғарышкерін ұшырып үлгерді. Сонымен қатар өзінің Тяньгунь станциясын орбитаға шығарды. Ол халықаралық ғарыш станциясымен қатар ғарыш кеңістігінде ғылыми зерттеулер жүргізу алаңына айналды. Бұдан бөлек Қытай ғарыш саласы халықаралық ынтымақтастықты белсенді түрде дамытуда.